Қазақстан Еуроодақ үшін Орта Азиядағы сенімді серіктес саналады. Бұл туралы біздің арнаға сұхбат берген энергетика бойынша еврокомиссар Гюнтер Оттингер мәлімдеді. Оның ойынша Қазақ елі мен Еуроодақ арасындағы қатынас қарқын алмақ. Сондай-ақ Астанада өтетін Экспо 2017 көрмесі де тараптарды ортақ жобаларға жұмылдырады. Қуат көздерін өндіру және оны үнемді әрі тиімді пайдалану тұрғысындағы жоспарларды бірге атқаруымыз қажет, дейді шетелдік комиссар. Қазақстан біздің мұнай энергетика саласындағы компаниялар үшін таптырмас серіктес. Біз осы саладағы импорт пен экспорт көлемін ұлғайту бағытын белгілейтін боламыз. Бұл екі жақтың болашақта газ саласында да бірігіп жұмыс жасауына кепілдік бермек. Ал бұл бағытта бізге инфрақұрылым қажет. Мен болашақта Әзербайжан мен Еуропа арасындағы 3500 шақырымдық газ құбырының ашылуы Қазақстан мен Еуроодақ арасында орта және ұзақ мерзімді газ саласындағы серіктестіктің нығаюына мүмкіндік беретіндігіне сенімдімін.